Орал қаласында Попович көшесіндегі нөмірі 2-ші үйдің тұрғындары пәтер иелері кооперативінің жұмысына наразы. Көп қабатты тұрғын үйдің жертөлелері үнемі кәріз қалдықтары мен су астында қалады. Пәтер иелері соңғы жауын шашында жиналған су нәтижесінде электр сымдарының жүйесі бүлінгенін, соның салдарынан кернеудің жоғарылап, тұрмыстық техника өртеніп кеткенін айтады. Бұл кадрларды Попович екі мекенжайындағы көпқабатты үйдің тұрғындары бірнеше күн бұрын түсірген. Олар жертөлені кәріз қалдықтарымен үнемі су басатына қатты ашулы. Пәтерлер ылғал тартып жағымсыз иіс пайда болған. Үйелері кәріз апаты мен тұрмыстық техниканы жандандырып жіберген электр қуатын кернеуін байланыстырады. Капает, весь труба капает, надо менять. Ештеңе істемейді. Мен өзім трехкомнатныйда тұрамын, около 4 тут мындай төлеймін. Но сантехник бірде-бір біреу келмейді. Там ішінде мусор, остан бір жыл бұрын ба пожар болған. Сонда ішіндегілерді кейске алып кету керек қойынды, ішіндегі пожарды тиеп. Бізде мысалға машина жоқ, көмектесеміз. Но солай жатыр, там қарасан свалка. И весь трубы там. Трубалардың бәрі қап кетіп тұр. Бұл үйге жауапты Агроримаш Пик өз кезегінде кәріз құбырының жарылуы ағын су жолының болмауынан туындайтынын айтты. Мұндай суағарлар әр жертөледе болуы керек. Ал мұнда біреу ғана. Бесконечно забивается дворовая канализация. Аула кәрізі бітеліп қала бергендіктен тұрғындар шағымданады. Алайда тұрғындар өте ескі, бүкіл үйге жалғыз ғана құбыр тиесілі үйде тұрады. Бір ғана құбыр жұмыс жасап үлгермейді. Нәтижесінде орталық құбыр бүкіл үйден өтіп бір құдыққа кетеді. Пик мұндай жағдайларда өтінімдер бойынша қалдықтарды тегін негізде тазалауды батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері жүргізуі тиіс деп мәлімдеді. Алдағы уақытта кәріз проблемасын тұрғындар Пик, батыс су арнасы және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бірлесіп шешуі тиіс деп есептейді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.